Табиғи антибиотиктер. Қазіргі дәрілердің арасында антибиотиктер танымалдылыққа ие. Өкінішке орай, көпшілік бұл дәрілердің қолдану принципін білмей, кез келген жағдайда пайдаланады. Тіпті атауының өзінде анти және био деген сөздер бар. Бұл дәрілер ағзадағы ауру туғызатын бактерияларды өлтіретіні рас. Алайда олармен қоса пайдалы бактерияларды жояды. Сондықтан антибиотиктерді шектен тыс қолданудың салдарынан иммунды жүйе бұзылады. Ал оларда алмастырылатын табиғи антибиотиктер туралы білесіз бе? Қайырлы күн достар. Бүгінгі видеода табиғи антибиотиктер пияз, сарымсақ және ақжелкеннің емдік қасиетіне тоқталатын боламыз. Видеода бұрын-соңды сіз естіп білмеген тың ақпараттардың барына сенімдіміз. Сондықтан видеоны соңына дейін көріп, каналымызға тіркеліп, лайк пен қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Табиғи антибиотиктердің ағзаға еш зияны жоқ. Олардың құрамында да денсаулыққа кері әсер беретін микроорганизмдерді өлтіретін заттар бар. Бірақ олардың әсері басқа бактерияларға таралмайды. Бұл өнімдерді жиі тұтыну арқылы иммунитетті қайтаруға болады. Олар микробтардың ағзаға кіруіне жол бермейді. Әрине, егер дәрігер қандай да бір медициналық препарат жазып берсе, олардан бас тартудың қажеті жоқ. Фармацевтикалық құралдардың өз артықшылықтары бар. Ал өздігінше емделу теріс нәтижеге әкелуі мүмкін. Бірақ біз сөз етіп отырған бактерияларға қарсы табиғи өнімдерді аурудың алдын алуға пайдалану және негізгі емделу курсына қосымша ретінде қолдану артық етпейді. Табиғи өнімдердің көпшілігінің бактерияларға қарсы әсері бар. Алайда әсіресе сарымсақ, ақжелкен және пияздың тиімділігі күштірек. Сарымсақ. Тиімді табиғи антибиотиктердің бірі сарымсақ. Оны ертеде көптеген ауруларды емдеуге қолданған. Оның құрамында өткір пен дәм беретін заттар микробтар үшін улы болып табылады. Бірақ олар адамға зиян емес. Сарымсақ жеу қандағы холестерин деңгейінің және қан қысымының төмендеуіне ықпал етеді. Атеросклероз кезінде көмектеседі және инсульт пен инфаркт қаупін азайтады. Сарымсақ ауруды басатын, жараны жазатын, микробқа қарсы, ішек құрттарына қарсы және уытқа қарсы әсер береді. Бірақ сарымсақты өте көп мөлшерде жеу ұсынылмайды. Себебі ол ішектер шырышын тітіркендіруі мүмкін. Тұмау кезінде сарымсақпен емделу. Ангина кезінде тамағыңызды сарымсақ тұнбасымен шайыңыз. Ол үшін бір сарымсақ бөлігін ұсақтап турап, оған бір стақан қайнаған су құйыңыз. Оны 1 сағатқа қалдырып, содан соң сүзіп алыңыз. Тұмау кезінде бір сарымсақ бөлігін ортасынан кесіп, оны күніне бірнеше рет иіскеу қажет. Ылғал жөтел кезінде 1 стақан сүтке 1 шай қасық сарымсақ суын құйып, жылы күйінде ішіңіз. Тұмаудың алдын алу үшін ұсақтап туралған сарымсақты дәкеге орап, мұрын қуысына қойыңыз. Аталған әдістер тұмаудың алдын алып, адам ағзасына керемет көмектеседі. Пияз. Тағамға пиязды жиі қолданатын халықтар диабет, атеросклероз және рак сияқты аурулармен сирек ауырады. Пияз тек антибиотик емес, сонымен қатар пайдалы заттардың көзі. Оның құрамында А, В1, В2, С, Е дәрумендер мен магний, кальций, марганец, темір, фосфор элементтер бар. Пиязға антибиотик әсерін күкірт қоспасы мен радонит сутек қышқыл қоспасы береді. Пияздың құрамында оны тазартқанда және турағанда бөлінетін эфир майы бар. Ол бізді жылатады. Оның тітіркендіретін әсері пайдалы. Пиязды турағанда көз жасы безімен қатар мұрын қуысы, бронх және тыныс жол бездері сөліп өледі. Мұндай әсер тыныс алу жолдары шырышын жылдам тазартуға көмектеседі. Ал мұрын қуысы мен бронхта тітіркендіру кезінде лизоцим ферменті өндіріледі.
оның антибактериялық әсері бар, яғни жұқпамен күреседі. Егер асқазаныңыз сезімтал болса, пияздың термиялық өңделген түрін жеген жөн. Яғни термиялық өңдеуден соң пияз өзінің пайдалы қасиеттерінің қандай да бір бөлігін жоғалтады, бірақ ішкі органдардың шыршын тітіркендірмейтін болады. Тұмау кезінде пиязбен емделу. Жөтел кезінде пиязды үккіштен өткізіп, қаз немесе қой майымен араластырып кеудеге және мойынға жағыңыз. Содан соң қалың орамалмен байлап қойыңыз. Тұмау кезінде бір ас қасық бал мен бір ас қасық пияз суын ішуге болады. Тұмау кезінде екі бөлінген пиязды иіскеу керек. Немесе пиязды ұсақтап турап, оны дәкеге орап, мұрын қуысына кезектен-кезек 15 минутқа салуға болады. Егер балада бронх қабыну болса, бір кішкентай қызыл пиязды ұсақтап турап, оған бір шай қасық қант қосыңыз. Осы қоспаны балаға аз-аздан беру керек. Бірақ сол қоспаны бала дайындалған күні тоғысқан дұрыс. Ақжелкен. Ақжелкенді де бұрыннан емдік құрал ретінде қолданады. Оның дәрумендік құрамы таңғалдырады. Ол А, В1, В2, В3, В6, В9, С, Е, К дәрумендерінен тұрады. Макроэлементтердің арасында калий, күкірт, кальций, хлор, фосфор, магний және натрий көп мөлшерде бар. Ал микроэлементтерден әсіресе темір, марганец, йод, фтор, мыс және мырыш көбірек кездеседі. Ақжелкен бүйрек, гастрит және ойық жары ауруларына, сонымен қатар кез келген қабыну процесіне пайдалы. Өкінішке орай адамдар табиғи дәмдеуіштерден бас тартып, оның орнына дүкеннің түрлі дәм күшейткіштерін қолданады. Бірақ пияз бен сарымсақ қосылған және ақжелкен секілді шөптермен безендірілген тағам дәмдірек және денсаулыққа пайдалы екенін ұмытпаңыз. Әр тағамға көк, ас көк, ақжелкен, көкжуа және тағы басқа қосуды нағыз ережеге айналдырыңыз. Достар, видеоны соңына дейін көрген болсаңыздар, каналға тіркеліп, лайк пен қоңырауын баса кетіңіздер. Сонымен бірге, осы видеоны өзіңізде бар барша әлеуметтік желілерге таратуды өтінеміз. Қазақша арнаның дамуына өз үлестеріңізді қоса кетіңіздер.